Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев тұрғындарға арналған жеке онлайн қабылдауын өткізді. Қабылдауға жазылған 10 адамның көпшілігі өзінің жеке мәселелерін айтып келген. Соның бірі Сарағаш ауданының азаматшасы сот үкімімен баспанасыз қалғанын айтады. Аймақ басшысы болса өтініш шағымдарды тыңдап, мәселелер заң аясында қаралатынын жеткізді. Кей өтініштердің заңды негізі болмағандықтан оған демеушілерді тартуға шақырады. Заң солай, тәртіп солай. Аудан әкімі қараңыз, тағы да қараңыз. Жолдарын іздеңіздер. Мүмкін бір демеушілер арқылы сондай әрекет жасау керек. Жақсы ма? Жақсы. Аймақ басшысы қабылдауда болған түркістандықтардың ұсыныс шағымдарын өздері тұратын ауданның жауапты тұлғаларына тапсырды. Айта кетейік, карантин режиміне байланысты облыс әкімі тұрғындарды тек онлайн форматта қабылдап келеді.